Қарағанды облысындағы Саршаған әскери полигонында әуе қорғаныс күштерінің оқу-жаттығуы басталды. Бір аптаға жалғасатын шара барысында ұшқыштардың біліктілігі мен ұшақтардың техникалық жағдайы сыналады. Алмас Сәдуақастың репортажы. Жаттығу барысында әуеден шабуылдаушы С-30 атты ұшақтардың тактикалық тапсырмаларды орындауын алды. Және де әуе шабуылына төтеп беруші су жаңа С-200 атты әскери техниканың нысанын дәлелтудағы тегеуірін тексерілді. Шартты түрде жау әскері орналасқан жерге әуеден шабуыл жасалды. Жүргізуші ұшақтар тапсырманы орындау үшін Қарағанды, Шымкент және Талдықорғанда орналасқан әуе базаларынан ұшып келді. Жау әскері де әрекеттерге ауысып ұшақтарға қарсы соққы жасады. Бұл жаттығуда былтырған алынған МиГ-171-тік ұшақ алғаш рет сыналды. Тактикалық тапсырманың орындалуын бақылаған қолбасшылық жаттығуға өз бағасын берді. Біздің ПВО-ның техникалары кішігірім ашық қашықтықтағы, орта қашықтықтағы, ұзын қашықтықтағы техникалар бәрі қосылды. Жаттығуға расчет құрамы өзінің алдында қойған міндетін төртке орындады деп айтам. Оқу жаттығу әлі бір жетіге жалғасады. Еліміздің әуе қорғаныс күштеріне жаңа ұшақтар қажет дейді әскерилер. Қазір Ресеймен Су-30 жойғыш ұшағын сатып алу жөнінде келіссөз жүргізіліп жатыр. Алмас Садуақас, Ерлан Абжанов, қорытынды жаңалықтар.